Сериалда бәрі жек көрген Жемре, бірақ осы рөлді сомдаған актриса шын өмірде қандай адам? Бүгін біз түрік актрисасы Жейда Олгунер жайлы қызықты деректерді айтамыз. Жейда Олгунер түрік кино және сериал актрисасы. Ол 1987 жылы Түркияның Анкара қаласында дүниеге келген. Кей деректерді 1 қаңтар деп, кейбірінде 28 мамыр деп көрсетіледі. Бала кезінен өнерге қызығып өскен. Мектепте түрлі сахналық қойылымдарға қатысып, актер болуды армандаған екен. Кейін Анкара университетінің театр факультетіне түсіп, актерлік мамандықты оқиды. Университетті 2012 жылы аяқтап, сол жылы Стамбулға көшіп, үлкен карьера бастауға тырысады. Көп актерлер сияқты, оның жолы да оңай болмаған. Алғашқы жылдары кіші рөлдерде ойнап жүрген. Оның алғашқы танымал жобаларының бірі Құртлар Вадисі Пусу сериалы. Кейіншелік Көсен сериалындағы Махфируз Хатун рөлін сомдайды. Оны Түркияға және басқа елдерге танытқан рөл Емин, яғни Сезім мен Серт сериалындағы Жемре бейнесі болды. Жемре өте қызғаншақ, ашулы кейіпкер. Сериалда Емирге ғашық болып, түрлі жаман әрекеттер жасайды. Тіпті кей көрермендер актрисаның өзін де жек көріп кеткен. Бірақ бұл оның актерлік шеберлігінің белгісі еді. Өйткені жағымсыз кейіпкер рөлін сенімді ойнау оңай емес. Қызға шын өмірде Жейда мүлде тыныш адам дейді. Интервьюлерде сабырлы, мәдени, жұмсақ мінезді болып көрінеді. Ол әртүрлі образдарды ойнағанды жақсы көреді. Өзі бір типтегі рөлдерден жалығамын деп айтқан. Сондықтан жақсы кейіпкерлерді де, жаман рөлдерді де ойнап көргісі келеді екен. Актерліктен бөлек ол жас актерларға сабақ береді. Камера алдында өзін ұстау, сөйлеу техникасы сияқты нәрселерді үйретеді. Сонымен қатар йогаға, тыныс алу техникасына, дикция дамытуға қызығады. Тағы бір қызық факт, ол дайвинг, яғни су астына сүңгуге қызығады. Кей сайттарда оның профессионал дайвер екені де жазылған. Жеке өміріне келсек, Жейда Олгунер бұл тақырыпты көп ашпайды. Бірақ кей түрік сайттарында оның тұрмыста екені және күйеуінің аты Гүркан Таняс деп жазылған. Балалары туралы нақты ақпарат жоқ. Қазір ол әлеуметтік желілерде аса хайп қуаламайды. Көбіне тыныш өмір сүріп, жаңа проекттермен айналысып жүргені айтылады. Ал сендерге Жемре кейіпкері ұнады ма, әлде қатты жек көрдіңдер ме? Комментарийге жазыңдар.